Дін істері комитеті дін мәселелерін зерттеу және талдау орталығының директоры Айнұр Әбдірәсілқызының қоғамдағы діни мәселелерге қатысты пікірі. Ата әжелеріміздің ай көрдік, аман көрдік, бұрынғыдай заман көрдік деп күбірлеуінің сыры неде? Қазақ халқы жаратылыстан жаратушының хикметін тани білген халық. Кез келген құбылысты, кез келген нәрсені, кез келген іс-әрекетті қандай да бір нәрсенің хикметі ретінде қарап, содан бір себеп, мағына іздеуге бейім тұрады. Ол осы үрдістен де көрініс тапқан. Жаңа ай туғанда ай көрдім, ай аман көрдім, баяғыдай заман көрдім деп аман есен сол айды көргеніне жаратушыға шүкіршілік етеді. Немесе ескі айда есіркедің жаңа айда жарылқа деп тағы да Алла тағаланы дұға етіп тілек тілейді. Осының барлығының да астарында айдан емес, құбылыстан емес, Алла тағаланың өзіне тілек тілеу жатыр. Мұндай құбылыстардың тағы бір өзекті мәні бар. Бұл адамның жан тазалығының көрінісі, ғибадатқа деген құлшынысының көрінісі. Өйткені пайғамбарымыздың хадисінде айтылғандай, ислам ғұламалары бекіткендей ғибадаттың абзалы дұға. Пайғамбарымыздың өзі де жаңа туған айды көргенде, сенің де менің де жаратушымыз бір Алла, жаңа ай бізге біздің ізгі жолдан адаспауымызға бағыттаушы болсын деген. Бұл жерде сол ай келіп бағыттайды деген сөз емес, осы айда жасаған бүкіл ізгі істеріміз, амалдарымыз, әрекеттеріміз біздің тура жолдан адаспауымызға себепкер болсын деген ниет жатыр. Сол секілді пайғамбарымыз ай толған сәтте де, о Алла, ай нұры әлемді тыныштандырсын, біздің өзіңе адал, бойұсынушы құлдардан болуымызға себепкер болсын деп дұға еткен екен. Бұл жерде де айдың тікелей өзін емес, ай бойына жасалатын амалдарды және жаратылған бір хикметті себеп ете отырып, Алланың өзінен сұрау жатыр. Жалпы айдың туына қатысты, айға қатысты қазақта көп деген ырым-тыйымдар бар. Олардың аңдап қарасақ ешқайсысы негізсіз емес. Ай толғанда жолға шықпа деп жатады, айға қарап қолыңды шошайтпа дейді, немесе нәрестенің бетіне айдың жарығын түсірме деп жатады. Осылардың соңғы екеуінің медициналық астары бар екенін қазір ғалымдар да дәлелдеп отыр. Ал енді ай толғанда жолға шықпа дегенге қарасақ, мұның да шариғатқа қайшы еместігін аңдаймыз. Себебі пайғамбарымыздың өзі ай толған кезде 3 күн ораза тұтқан, соны өсиет етіп қалдырған. Себебі медицина дәлелдеп отырғандай, адамның қанының 80% судан тұрады, ал айдың толуы мен семуі судың тасуымен қайтуына тікелей байланысты болады. Ай толғанда сулар таситын секілді, адамның қаны да тасиды. Сондықтан ай толған кезең адамдардың шаршаулы, қаны тасып, мазан күйде жүретін кезеңі. Осындай қауіп-қатерлі кезеңде қазақ жолға шықпасын деп айтса, ол қандай да бір жолдорған қарақшының қолына түсіп қалмасын, бір бейсауат жүргіншіге килікпесін дегені. Ал пайғамбарымыз осындай кезде ораза тұтқан адамның қан қысымы төмендейтін, сабырлық, парасат пайда болатынын білгендіктен осыны өсиет етіп қалдырған. Яғни бұл сүннеттің бұл әдет сүннеттен бастау алып тұр деуге келмейді, бірақ ол сүннетке де шариғатқа да жалпы қайшы емес. Басқа да қазақтың көп деген әдет ғұрыптары, ырым тыйымдары секілді, осы жасалған ырым тыйымдарында өзіндік бір ғибраттық хикметі бар. Мұның барлығы халқымыздың ғасырлар бойы жиіп келген тәжірибесінің 90 ауыз сөзінің тобықтай түйіні ретінде қалыптасқан.